Достар, Балапанюс бағдарламасы арқылы біздер көптеген балалармен таныстық. Солардың бірі Павлодар қаласының 6 жасар суретшісі Минск қаласында өткен байқаудан бас жүлдені жеңіп алған Николай Секержицкий. Ғаламшарда барлық бала дос. Минск қаласында өткен 4-ші халықаралық байқау дәл осылай аталды. Ерекше сайысқа Павлодар қаласының номер 1-ші балалар көркем сурет мектебінің 50-ге жуық оқушысы бағын сынап, өздерінің ең үздік туындыларын ұсынған. Әлемнің әр түкпіріне суреттерін жолдаған 31 мыңнан астам баланың арасынан 6 жасар павлодарлық Николай Секержицкий топ жарып бас жүлдені жеңіп алған. Велосипедпен серуендеу атты суретті мен композиция сабағында гуаш бояумен салған едім. Ол суретті менің достарым велосипедпен жағажайда саяхаттап жүрміз. Шығармам өте әдемі. Сәтті шыққандықтан байқауға жібергім келді. Николай сурет салуды 4 жасынан бастаған. Болашақта танымал сәулетші болам дейді. Оның бұл бастамасын ата-анасы да қолдап, ұлдарының болашағына зор үміт артады. Айтуларынша, Коля өте еңбекқор бала. Дарынды досымыз әрдайым түрлі көрмелер мен байқауларға қатысып, жеңіс тұғырынан көрініп жүр. Николай қазір көркем сурет мектебінің даярлық сыныбында оқиды. Бұл оның халықаралық деңгейдегі алғашқы жетістігі. Бір қызығы, Николайдың велосипедпен серуендеу атты суреті жас суретшілер каталогына енді. Небәрі ол 6 жасында Павлодар қаласының ғана емес, барша қазақ елінің мақтанышына айналды.